Еңбек шауданның әкімі қорытынды есеп беруге дайындықпен келіпті. Қала әкімінің алдында атқарған жұмыстары мөдірместен тізіп шықты. Ауданда тұрғындардың жүріп тұруына дейін ыңғайластырылып, баспалдақтарға дейін қалыпқа келтірілгенін сөз етті. Мәселен, 72 ауыл аралық баспалдақтың жай күйіне мониторинг жүргізіліп, 8 баспалдақты жаңадан орнатыпты. Жөндеуден өткен 23 баспалдақтың қанағаттанарлық екені анықталып, тозығы жеткен 8 баспалдақты қайта құруға сметалық есептері әзірленіп, өткен жылы қаржысы бөлініп, жөндеу жұмыстары және жаңадан орнату жұмыстары жүргізілді. Қалған 41 баспалдақты қайта құру жұмыстары 21-23 жылдарға жоспарланды. 2021 жылы 10 баспалдақты қайта құру жоспарланып, бүгінде сметалық құжаттар әзірленуде. Бюджеттен қаржы бөліне қарай жұмыстар атқарылатын болады. Сондай-ақ Еңбекші ауданы инвестиция тарту бойынша алдыңғы шепте тұр. 2020 жылы ауданның инфрақұрылымын және кәсіпкерлік бағытын дамытуда жалпы 42,4 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылыпты. Ал биыл 60 миллиард теңгеге жуық инвестиция тарту жоспарланып отыр дейді. Сондай-ақ Еңбекші ауданы салық жинау жағынан алда келеді. Еңбекші ауданы аумағында 19,968 кәсіпкерлік субъектілер тіркелген, оның 27-сі 116-сы орта және 5861 шағын, қалғандары ұсақ кәсіпкерлік нысандар. Адам бойынша жергілікті бюджетке 2020 жылы 76 миллиард 855 миллион теңге жиналып, 2019 жылмен салыстырғанда түсім 52% артты. Аудан әкімінің сөзіне сенсек, енді ауданда атауы жоқ көше болмайды. Ол үшін 2020 жылы барлық көшелердің атауы бойынша тест-тестер атқарылып, 34 көше атауын қалыпқа келтіру бойынша республикалық ономастикалық орталыққа өтінім жолданыпты. Атау берілген көшелерге тақтайша ілу бойынша қазір біз сметалық есептерін әзірлеп жатырмыз. Бюджеттік өтінім береміз, бюджеттен қаржы бөліне қарай жаңадан атау берілген көшелерге сол тақтайшаларды ілу жұмыстарын жүргіземіз. Еңбекші ауданында 2020 жылы құны 23 миллиардтан аса қаржыны құрайтын 11 жоба іске қосылып, 786 жұмыс орны құрылыпты. Ал биыл 2500 жұмыс орын құны 59 миллиард теңгені құрайтын 11 жобаны іске асыру жоспарланып отыр дейді. Айта өтейік, қорытынды есептік кездесуге қатысқан қала басшысы Мұрат Айтенов аудандағы атқарылған жұмыстардың барысын қорытындылай келе, аудан әкімінің жұмысына оң бағасын берді. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.